Ал АКШ Сенаты медициналық сақтандыруды алып тастаудан бас тартты. Президент Дональд Трамп жетекшілік ететін республикалық партия Барак Обама ұсынған денсаулық сақтау жүйесінің күшін жою туралы заңды бекітуге барын салуда. Бірақ бұл жолда олардың әрекетінен түк шықпады. Бұл сәтсіздік Трамп жақтастарының тарапынан үлкен наразылық тудырып отыр. Айта кетейік, Обама ұсынған жүйе бойынша медициналық сақтандырушы компанияларға дотация беріледі. Because the health care of millions. Америкалықтар үшін жақсы жаңалық бар. Себебі миллиондардың денсаулығын сақтау жүйесі қорғалып, сақталып қалды. Біздер демократтар үшін бөркін аспанға атуға әлі ерте шығар. Бірақ сонда да денсаулық сақтау жүйесін бұдан да жақсарту қажеттігін дәлелдеуге мүмкіндік алдық.